Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен ең сәтті дайындалатын құймақтың рецептімен бөлісемін. Бұл рецептпен құймақтар жұмсақ әрі табаға жабыспайтын болады. Сондықтан сақтап алуға кеңес беремін. Ең алдымен жұмыртқа мен шекерді араластырып, сүт құйып, ұнға соданы міндетті түрде араластырып, алдыңғы массаға қосамыз. Барлығын жақсылап араластырып, көмек қалдырмай, соңында ыстық суымыз бен майымызды араластырып, орташа сұйық масса дайындаймыз. Табамызды қыздырып, кішкене майлап, орташа отта құймағымызды пісіреміз. Тек бірінші рет майлаймыз. Одан кейін таза табада орташа отта пісіріп отырамыз. Құймақтарымыз дайын, баршаңызға ас болсын. Рецепт ұнаса, тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Сіздермен бірге болған Марсав Kitchen. Эксперимент жасаудан қорықпаңыздар.